Ал зиялы қауым өкілдері халықты сабырға шақырды. Белгілі ақын айтыс жанашыры Жүрсін Ерман біз үшін қазір ең маңыздысы елдің амандығы деді өз сөзінде. Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімов ел ішіндегі әр істі ақылға салып шешкен жөн екенін айтты. Біз үшін қазір ең маңыздысы халықтың амандығы, тыныштығы, тәуелсіздіктің тұрақтылығы болып отыр. Мәселен, ұшығына жол бермеу керек еді. Енді болар іс болды. Мәселе шешімін тапты. Маңғыстауда, Ақтөбеде сұйытылған газдың бағасы түсірілді 50 теңгеге дейін. Басқа да мына шерушілердің ішінен ұсталғандар болса, олар босату туралы шешім қабылданды. Елдің тыныштығы керек. Мынау арандатушылар көп. Соларға ермеңіздер. Сіздерді мен жақсылыққа шақырам, тыныштыққа шақырам. Ел тыныш болсын. Бұл жағдайға байланысты еліміздің бас мүфтиі Наурызбай қажы Тағанұлы да мәлімдеме жасап, халықты сабырға, бірлікке шақырды. Қадырлы ағайын, біз әрқашанда осы еліміздің амандығы үшін, еліміздің келешегі үшін барынша аянбай, халқымызбен, жамағатымызбен бірге қызмет жасап келе жатырмыз. Алла осы қызметімізге береке берсін дегім келеді. Әрине, әр қазақ бауырым дейміз әрқашан. Әр қазақтың амандығы, әр қазақтың саулығы барлығымызға өте қымбат. Сондықтан барынша осы елдің амандығын, елдің тыныштығын ойлайық қадырлы ағайын.